Кеше қазақ елі ең ұлық мереке республика күнін қарсы алды. 25 қазан мемлекеттік егемендік туралы декларация қабылданған күн. 1990 жылдың дәл сол күні егемен ел болуымызға тұңғыш қадам жасалып, тәуелсіз мемлекет құру жолындағы саяси құқықтық негіздер айқындалды. Демек, 2 жыл бұрын ғана күнтізбеде қайта жаңғырған бұл датаның маңызын әр қазақ білуге тиісті. Мереке күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ақорданың алдында республика күніне арналған мемлекеттік ту көтеру рәсіміне қатысты. Барша қазақстандықтарға құттықтауын жолдады. Құрметті отандастар, баршаңызды республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстанның егеменді ел екенін әйгілейтін ұлық мейрам сан ғасырлық тарихы бар мемлекеттілігіміздің қайта жаңғыруының символы. Ұлттық мереке халқымызды мызғымас құндылықтар төңірегіне тоғыстырып, жалпыұлттық бірегейлігімізді нығайта түсуге ықпал етеді. Біз берекелі бірлік пен ырысты ынтымақтың арқасында аса күрделі сын-қатерлерді еңсеріп, ауқымды өзгерістерді жүзеге асырып келеміз. Қоғамдағы заң мен тәртіп, азаматтардың еңбекқорлығы мен кәсіби біліктілігі қазіргі реформалардың берік тірегіне әрі қозғаушы күшіне айналды. Біз болашаққа нық сеніммен қарап, әділетті Қазақстанды құру жолында нақты қадамдар жасай береміз. Еліміздің ертеңі қандай болатына әрбір отандасымызға байланысты екен анық. Азаматтарымыз осы қастерлі жауапкершілікті терең түсініп, мемлекеттігімізді нығайтуға өз үлесін қосады деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, толайым табыс және бақ береке тілеймін делінген құттықтауда. Еліміздің өркендеп жетістікке жету жолында әрбір азаматтың сүбелі үлесі халықтың ортақ табысы жатыр. Ендеше ел үшін еткен еңбек те ескерусіз қалмайды. Ұлық мерекеге орай президент мемлекетті дамытуға зор үлес қосып жүрген бір топ азаматқа жоғары награда ұсынды және мемлекеттік сыйлықты табыстады. Ақордада қарапайым жұмысшыдан бастап мұғалім, дәрігер, жазушы, әнші мен шенді шенеунікке дейін президент қолынан жоғары марапат алды. Олардың әр қайсысының көтерер жүгі ерекше еңбек жолы бар. Дәрігер демекші, биыл құрметті атақтар қатарына Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері атағы қосылды. Мемлекет басшысы жиналған жұртқа қоғамдық саяси өмірдегі өзгерістерді екшеп, алдағы мақсат мұраттарымызды айтып берді. Әлемдік көштен қалмай, технократ ұлтқа айналуымызға жеттеді. Ұлттық мүддеге негізделген теңгерімді, конструктивті сыртқы саясат жүргізетінімізді, заң мен тәртіп үстемдігі қатаң сақтала беретінін жеткізді. Ұйысқан ұлт мықты мемлекет болуымыз үшін халықта бірлік пен ынтымаққа шақырды. Бекзат Амановтың бейнематериалынан білейік. Республика күні Алашты азат еткен қаймана қазақтың келелі келешегіне алтын қазық қаққан мерейлі мереке. Бабамыз егемен елдің еңсесі биік деді. Ал біздің еңсені осы елеулі дата көтерді. Алаш арыстарының арманы ақталып ұлтты ұйыстырған ұлы құжат қабылданды. Елдің басты мерекесіне Ақорда тыңғылықты дайындалды. Мерекелік көңіл-күй билеген резиденция іші құрметті қонақтарға толы. Мәртебелі мейман дегеніміз мектептегі мұғалім, өндірістегі механизатор және ауланы күзеткен полицей. Бұл өзіміздің батырларды ұлықтайтын күн, сол үшін президент бөліп жармай еліне қалтқысыз қызмет қылғандарды Ақордаға түгел жинады. Бұл күнді қасиетті тәуелсіздігіміздің бастауы деуге болады. Әрине, бостандықтың байрағын желбірету зор бақыт. Ал оны биік әрі нық ұстап тұру қастерлі парыз. Алға көз тігіп, болашаққа сеніммен қарайтын ұлт қана табысқа жете алады. Бұл мен үшін мызғымас қағида. Қасым Жомарт Тоқаев ең алдымен жыл басындағы табиғи апатты еске алып, сындарлы сыннан мүлдірмей өттік деді. Сол үшін атсалысқан азаматтарға алғысын білдірді. Бірде-бір адам ескерусіз қалмайтынын нақты айттым. Мемлекет сол уәдесін орындады. Қысқа мерзім ішінде 2700-ге жуық үй салынды. Баспанасын қалпына келтіру үшін 9000-нан астам отбасына өтемақы берілді. Сондай-ақ 6000-ға жуық үй сатып алынды. Жаздан бері мыңдаған отбасы қоныс тойын тойлады. Мемлекет бүлінген инфрақұрылымның көпшілігін аз уақытта қалпына келтірді. Жұдырықтай жұмылсақ, кез келген қиындықты еңсеруге болатынына көз жетті. Енді осы ынтымақтың ырысын бұзбай, биік мақсаттарға жұмсау керек. Президент те бұл тақырыпқа кеңінен тоқталып, кейін елдің даму жолы жайлы пікірін білдірді. Біздің қоғамдық саяси өмірімізде іргелі өзгерістер болып жатыр. Жақында өткен атом электр станциясын салу жөніндегі референдумның қорытындысы соның жарқын дәлелі. Азаматтардың 70%-дан астамы АЭС құрылысын қолдап дауыс берді. Бұл халқымыздың тағдыр шешті сәттерде өрлеу жолын таңдайтынын көрсетті. Әділетті Қазақстан бұл жалаң ұран емес, мақсат. Ал оны құру үшін экономика берік қамалдай болу керек. Президент саланың серпілісіне баса назар аударылатынын айтты. Қазір елдің көлік, энергетика және индустрия жүйесі қайта құрылып жатыр. Биыл 12.000 шақырым жол салынып жөнделеді. Әсіресе аймақтардағы бағыттарды жақсартуға баса назар аударылады. Сонымен қатар көп ұзамай Қызылорда және Шымкент әуежайларында жаңа терминал жұмысын бастайды. Жақында ашылған бұқтырма бөгенінде осы сөздің айқын көрінісі. Осы жылдың 8 айында өңдеу өнеркәсібінің экспорты 17,8 миллиард доллардан асты. Оның 1/3 күрделі технологиямен өңделген өнімдер. Қазір 17 серпінді, яғни озық инвестициялық жоба жүзеге асырылып жатыр. Қазір күзгі жиын терін науқаны аяқталып алды. Диқандар қауымына шынайы ризашылық білдіремін. Көктемгі тасқынға қарамастан 26 миллион тоннадан астам астық жиналды. Мұны рекордтық көрсеткіш деуге болады. Халқымыздың орташа өмір сүру ұзақтығы тәуелсіздік жылдарында алғаш рет 75 жастан асты. Елдің түкпір-түкпірінде мектептер мен емхана құрылысы қарқынды жүруде. Бірақ мұнымен тоқтауға болмайды. Әлеуметтік саланың әуселесі әлі де аз емес. Мемлекет басшысы бұл бағытта назардан тыс қалмайтынын айтты. Сондай-ақ технократ ел болу керегін тағы қайталады. Ғылым және техникасы дамыған елдер әлем көшін бастап тұр. Осы көштен қалмау үшін біз технократ ұлт болуымыз қажет. Бұл уақыт талабы. Келер жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жарияладық. Жақында ғылым және технологиялық саясат туралы заң қабылданды. Мұның бәрі бәсекеге қабілетті озық ұлт болуымыз үшін өте маңызды деп ойлаймын. Биыл Астана саяси оқиғалардың орталығына айналды. Шет елдердің көшбасшылары Сарыарқаға қайта-қайта жиналды. Елдің ішкі жағдайы мен азаматтардың әл-ауқатына мемлекеттің сыртқы саясаты тікелей әсер етеді. Сол үшін байсалды қазақ дипломатиясы әрі қарай жалғасатынын жеткізді. Жаһандағы алауыздыққа қарамастан елдегі тыныштықты сақтауға атсалсамыз, ішкі тәртіпті де естен шығармаймыз, деді президент. Закон для того и нужен. Заң азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, қоғамдағы тәртіпті қамтамасыз ету үшін қажет. Әрине, заңның қатаңдығына наразылық білдіріп, қылбұрау салып жатыр деп ойлайтын адамдар әрқашан табылады. Бірақ жазадан жалтарып жүргенсіз кеткендер шын мәнінде халық пен ел мүддесіне қарсы адамдар. Мемлекет қылмысқа мүлдем төзбеушілік қағидатын іске асыру үшін шара қабылдауды жалғастырады. Бұзақылықпен және ұйымдасқан қылмыспен ымырасыз күрес жүргізеді. Президент әділетті Қазақстанды бірге құруға шақырды. Мұнда елде ешбір еңбек ұмытылмайды. Оның ішінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың табанды еңбегі бар. Қасым Жомарт Тоқаев тарихқа әділ баға берілу керегін айтты. Әділет деген сөздің астарында көп нәрсе жатыр. Ханның да, қараның да еңбегі бірдей өлшенгенге не жетсін. Ілкімді істіңіз ашарын мемлекет басшысы өзі бастап бір топ азаматқа жоғары мемлекеттік наградалар табыстады. Марапат иелерінің қатарында 450-ден астам жұмысшы бар, сондай-ақ 137 педагог, 80-нен аса ғалым қатардан табылды. Құтқарушылар мен еріктілер еңбегі де еленді. Ғылымға деген, ғалымдарға деген көзқарасының бір белгісі. Бұл ғалымдарға деген құрметі. Мен солай деп қабылдадым. Мен бұны үлкен абырой деп есептеймін, және үлкен жауапкершілік деп есептеймін. Яғни біз қарқынды жұмыс істеуіміз керек. Бұл кісі бізге ғалымды жоғарғы дәрежеге жеткізіңдер, бұрынғы қалпына келтіріңдер деп тапсырма берді. Мен сол тапсырманы орындаймын. Жоғары мәртебеге ие болған қайраткердің бірі 62 жастағы Гүлжанар Нұрпейісова. Қазақстанның еңбек ері 25 жылдан бері зағип жандарға математикадан сабақ береді. Осылайша мұғалімнің еселі еңбегі зейнет алдында ақталды. Қарапайым мектеп мұғалімі деген сый құрмет деп ойлаймын. Соңғы кезде мұғалім мәртебесін көтеру туралы үлкен жұмыстар жүргізіп жатыр. Соның нәтижесінде елеулі еңбегімізді бағалап марапатқа ие болып жатырмыз. Айтпақшы, алғаш рет медицина қызметкерлеріне Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері атағы берілді. Жоғары марапатты жарты ғасырдан аса дәрігер хирург болып еңбек еткен Абай Байген жиналды. Тек қана менікі емес, мыңдаған дәрігерлер, біздің медициналық қауымдастықтар таңертеңнен кешке дейін, күндіз түн демей, жаз қыс демей еңбек етіп жүрген менің әріптестерім барлығының осы наградасы. Әрине, шенеуніктер де мәртебелі мереке қарсаңында тұғырдан тыс қалған жоқ. Еңбегі еселі лауазымды тұлға көп, соның бір парасы мемлекеттік наградалармен марапатталды. Кейін қатысушылар иық тіресе тұрып суретке түсті. Мұның астарында маңызды месеж бар. Ақорда есігі бұқараға да, билік өкілдеріне де ашық. Елім дейтін ерлердің ерен еңбегі ешелеусіз қалмас. Бекзат Аманов, Ержан Қанапияұлы, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн.